Алматыда танымал түрік асханасы отқа оранды. Байтұрсынов пен Қарасай Батыр көшелерінің қиылысында орналасқан дегірмен дәмханасынан өрт шығып, арнайы қызмет аяғынан түктірді. Полиция сол маңдағы бірнеше көшенің көлік қозғалысын уақытша тоқтатып қойды. Куәгерлердің айтуынша, асханадағы өрт сағат 15:00-де басталған. Адам аяғы үзілмейтін қоғамдық орындағылар бірден далаға атып шығыпты. Алдын ала дерек бойынша от дәмхананың шатырына жиналған майлы қабаттан тұтанған екен. Өрт сөндіруге 8 арнайы көлік пен 30-ға жуық құтқарушы келген. Олар тілсіз жаумен бір сағаттай арпалысыпты. Асхананың 100 шаршы метр аумағы тұтастай жанып кетті.